Қостанай облысы егін орағын толық аяқтады. Түсім әр гектардан 12,5 центнерден айналып 5 миллион 225 мың тонна астық жиналды. Ендігі мақсат маңдай термен өсірген өнімді тиімді бағаға өткізу. Бұл тұста шаруалардың көңілін көншітпейтін жайттерді жоқ емес. Біріншіден бидай бағасы арзан, екіншіден элеватордың қызмет ақысы қымбат. Мәселенің мән-жайын тілшіміз зерттеп қайтты. Қазір қызу еңбек қыр төсінен қырманға ауысқан, диқандар жиналған қызылданды сырапсыз қамбаға құйып алу қамымен жүр. Саркөлдік шаруа Секеш Сұлтанғазинов биыл жиын-терін жұмыстары еш кедергісіз өткендігін айтады. Алайда сапасының төмендігінен астық арзанға кетіп жатыр дейді. Қамыры жоқ биыл. 20, 19, 18 сондай трикавина. Сол себептен биыл бағада шамалы төмен. Қазіргі баға енді 28, 29, 30 бар тұрғаны тонасына. Запчасы қымбат, жағармайы қымбат. Бір литрі жағармайдың 131 теңге, 137 болсын. Сол себеппен қанағаттырмай біздерді. Қазір арадағы делдалдар 4-ші сұрыпты бидайдың тоннасын 28 мың теңгеден қырман басынан тиеп әкетіп жатыр. Шаруалардың бұл бағаға сатпасқа амалдары жоқ. Себебі несие, еңбекақы төлемдері күттірмейді. Сондай-ақ элеваторлардың кей қызметі де тым қымбатқа түседі екен. Мынау Саркөл элеваторы Қазақстандағы ең ірі астық қоймасы. Сыйымдылығы 300 мың тоннадан астам. Бұл шамамен екі ауданның астығы. Элеваторда сақтау, кептіру, тиеу, өңдеу сияқты 5 қызмет түрі көрсетіледі. Элеватор директорының айтар өзі уәжі бар. Бидайды кептіруге кететін жанармайдың, қажетті құрал жабдықтардың бағасы жыл санап көтерілет. Ал енді элеваторлардың қызмет ақысында неге үлкен айырмашылық бар деген сұрағымызға, ол негізінен қабылданған астық көлеміне байланысты деп жауап берді. Бір тонна бидайды вагонға құйып беру үшін бізде 690 теңге. Мына жерде жақын элеваторларда 2000-3000-ға шекейін барады. Бидайдың кірісіне байланысты болады да, бидайды олар несі қабылдау 100 мың болса, олар да 20 мың қабылдаса, ол пайда болмайды ғой. Қостанай облысында тиісті лицензияға ие 43 элеватор бар. Астық инспекциясындағылар олардың қызметіне қатысты биыл шаруалардан бірде-бір арыз шағым түспегендігін айтады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Хабар 24, Қостанай облысы.